Мен Чунетов Есқыдыр Сырманұлы. Қазіргі таңда қатысушар Республикалық мемлекеттік кәсіпорнының су метрология филиалының директоры лауазымында жұмыс жасап келе жатырмын. Менің осы саладағы еңбек өтілім 25 жылдан асады. 1982 жылы Жамбыл гидромелиоративтік құрылыс институтының гидромелиорация факультетін аяқтағанмын. Сол кездерден осы су шаруашылығы саласында жұмыс жасадым. Мына қатысушар саласында 2008 жылдан бері қарай жұмыс жасап келе жатырмын. Бүгінгі күнде біздің осы су метрология мекемесі басшыларына, яғни маған, су метрология филиалының директорының орынбасары Құрманалы Қойшыбаев, филиалымыздың бас метрологы Сұлтанбек Бекжанов үшеуміз бір құдалаға түсіп жатқан жағдайымыз бар. Қатысушар Республикалық мемлекеттік кәсіпорнының IT саласы бойынша басқарушы директоры Тарсан Нәрімбаев тарапынан. Кекілжінің шыққан жағы 2020 жылы август айында біздің мамандарға айтпай келіспеген, сөйтіп Түркістан облысы Мақтаарал ауданындағы К-19 каналына автоматтандыру жүйесі қойылған. Ол автоматтандыру жүйесі судың деңгейіне қарап, ағып жатқан судың көлемін анықтайтын қондырғы. Бұндай қондырғы дәл сол каналға сәйкес келмейді. Себебі ол каналдың көлбеуі өте төмен. Уклон канала дейміз ғой енді. Бұл 1 километрге 6 сантиметр ғана уклон. Бұндай каналдарда бұндай қондырғылар жұмыс жасамайды. Оның үстіне ол каналдың бойында екі жерде насос станциясы қойылған. Сол каналдан тарайтын арналарға екі жерде насос қондырғысы қойылған. Ол насос қондырғылар қойылған жағдайда жаңағы айтып отырған қондырғыларымыз автоматтандыру жүйесі жұмыс жасамайды. Біз осы мәселені дұрыс қойылмаған екен, дұрыс таңдалмаған екен деген мәселемен біз пікіріміз сәйкес келмей, сол қудалауға түсіп жатқан жағдайымыз бар. Міне соның салдарынан қайта-қайта осы түсініктеме сұрайды. Біз түсініктемені жазып бергенімізбен оған түсінбеймін, келіспеймін деген сияқты. Бүгінгі күнде үшеумізге де арыз жазып, осы жұмыстан өз еріктерімен босап кеткенімізді талап етіп отыр. Мекемеміз былтырғы сол 2020 жылғы жоспарды артығымен орындадық. Метрологиялық жұмыстарды, лабораториялық тексеру жұмыстарын, басқа жұмыстарды. Биылғы жылы да былтырғымен салыстырған уақытта 180%-ға жұмысымыз артық болып тұр. Оның үстіне мекемеміз дағы осы су қоймаларын көп факторлы тексеруден өткізуге, аккредитациядан өтіп, қазір жабдықтарды алып, мамандармен толықтырып жатқан жағдайларымыз бар. Мүмкіншілік болатын болса, осы су шаруашылығына жақында ғана келген, су шаруашылығының маманы емес, Тарсан Нәрімбаев бізден не талап еткізіп келіп отырғанын біз түсіне алмай отырмыз. Мен Қойшыбаев Құрманәлі Омарұлы, осы су метрология филиалының директорының орынбасарымын. Мен 1986 жылы осы филиалға жас маман болып келгенмін. Ол кезде бұл одақтық проектный институт, жаңағы автоматика метрология деген Қырғызстанға қарайтынбыз. Сол жерде жас маман болып жұмыс бастадым. Бүгінгі таңда осы мекемеде директордың орынбасары болып барлық салаларды жаңағы басқарып отырамын. Ал енді биылғы жылға біздің Қазатқоз мекемесімен арамызда кикілжің май айының басында ол жақтан 5 адам комиссия келіп, біздің мекемеден бұлайша жоспарсыз типа тез өткізді. Өздері бізге оны айтқан жоқ. Келді де ол біздің айтқан уәждеріміз ешқайсысын тыңдаған жоқ. Директордың айтқан уәжі бар, жаңағы бізде бас метролог бар, директордың орынбасары мені бар, тыңдаған жоқ, өткізді кетті. Содан кейін барып бір аптадан кейін
бас директордың міндетін атқарушымен Нарымбаев келіп біздің директорге осындай өз еркімен кетуге ұсыныс жасады. Ұсыныс жасағаннан кейін барып біз өзіміз ақылдасып, неге бізді қудалауға ұшырап жатқаны туралы жаңағы ашық хатқа шықтық мекеме бойынша. Сонымен айдың соңында олар бізге осы мекеменің өткізген тексерудің қорытындысын жіберді, бірақ қорытындысын жіберген кезде бір күннен кейін жаңағы 11 парақ жазған өздерінің жаңағы тексеру қорытындысына бізге бір күнде жауап берсін дегендей міндеттеме қойды, бірақ біз оны үлгермедік. Сондықтан біз оны үлгере алмайтын себебіміз біздегі бас метролог жаңағы сапарда болатын, бас бухгалтер мен бас экономист екеуі еңбек демалысында болатын. Сондықтан біз 8-ші июньге шейін созуды рұқсат сұрап хат жаздық. Ол хатты олар ешқандай қаперге алған жоқ. 2 март күні осындай жауап бермеді деп, 2 июнь күні 4 июньмен директорге, маған және бас метрологқа сөгіс жариялады. Содан кейін біз ол сөгіспен келіспейтінімізді жазып жібердік. Артынан жаңағы келісім комиссиясы деген бар. Қазавтожол сол келісім комиссиясына біз арыз түсірдік. Өйткені біз сөгіспен келіспейтінімізді, өзіміздің жазған немізді біздің кішкене тыңдау керек екенін. Сол тура кешегі күні 24 күні келісім комиссиясымен біз осы қашықтан жаңағы басқару арқылы онлайнмен өткізді. Сол жерге жаңағы бізге сол сұрақтарды қойды. Біз өзіміздің уәжімізді айттық. Осындай болған жаңағы біздегі жаңағы бас метрологтың біз енді олардың қойған сұрақтарына 100 парақтай қылып жауап бердік, себебі барлық нәрсені сұраған тұғын. Сол жерде Нарымбаевты қайттан шақырды. Нарымбаев шақырғасын ол өз позицияны қайтпайтынды ол жерде айтып болды. Ендігі біздің қазіргі келісім комиссиясының басшысының жаңағы қорытындысын 3 күннен кейін жаңағыдай жауап жариялаймыз деп айтты. Бірақ бұл жерде ешқандай бір мынау қазіргі кезде біздің мекеме болсын, осы басшылармен, басшы емес, мамандармен Қазавтожол маманның арасында бір ортақ шешімге келетін мүмкіншілік болмай жатыр. Өйткені біз өз уәжімізді айтатын болсақ, олар бұны бізді тыңдамайды қазіргі кезде. Қалай болу керек екенін. Мен осы салада қазір 20 жылдан артық жұмыс істеп келатырмын. Автоматиканы ең алғашқы бастаған, су өлшеуді бастаған кезде 1986 жылы. Сол кезде сол маман болып сол жерде жұмыс істеген адам. Ол барлығын қалай өлшеу керек екенін, сол қазір біздің өзіміздің методика водоизмерения деген бар, МВИ деген бар. Өткенде келгенде біз сол көрсеттік, мынандай жаңа методика водоизмерениемен соған қарап отырып, осылай болу керек деп. Олар күледі жаңағыдай. Ой, бұл ескіріп кеткен нәрсе, бұл баяғы жаңағы әкемізден қалған зат деген сияқты қылып. Бірақ ол бізде одақта бұрында 5 мемлекет, Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Белоруссия, Россияның барлығы ортақ стандарты бір. Себебі каналдардың барлығы сол кездердегі союздың одақтың кезінде салынған каналдар. Оның талабы да бір, тәртібі де бірдей. Оның мойынсұнусы келмейді қазіргі кезде. Білмеймін, бұлардың бар ойы не екен. Бізге қоятын талабы жұмыстан кету керек болды. Маған қоятыны, бас метрологқа қоятыны, біздің директор қоятын жұмыстан кету керек, басқа адам келіп істеу керек. Осы мәселені біз Қазавтожолға талай жазып жатырмыз, айтып жатырмыз, тыңдайтын адам жоқ. Амалымыз жоғынан осы эфирге шығып отқан жағдайымыз бар. Бекжан Сұлтанбек Өргенұлы, су шаруашылығы маманын, осы саланы істеп жатқаныма қазір 17-20 жыл шамасын. Тек только метрология саласында емес, басқа да су саласында осы 93 жылы Жалпы құрылыс институтын бітіргеннен кейін өзгерген жоқпын, сол салада келе жатырмын. Қиыншылықтардың бәріне қарамай, түрлі себептерге байланысты, жағдайға байланысты аудандарда жұмыс істедім. Олар шығып қалаға келіп, şimdi қазір жағдайға байланысты келіп, осында металлургияның орналасып істеп жатқаныма қазірдің өзінде 2009-дан бері тек қана Шымкент облысы емес, болмаса басқа облыс емес, бұл Қазақстан бойынша аралау бар жерде қандай установка, қандай қалалардың жағдайын бәрін көріп жатқан жағдайым бар. Оны жатқанда білемін, басқасында білемін. Бірақ негізі біз жаңа құдалауға түсіп жатқан жөнінде. Оның себебі жаңа біздің есіз жаңа Мақтарал ауданында орналасқан К-19 қаланың басына барып, біз көрмей, яғни уже установканы қойып жаңа уравномер дейді, су деңгейі көрсеткіш автоматизация бар, соны қойып кеткен. Оның біздің хабарымыз жоқ, мен барған жағдай барған кезінде барып, мына не десем, осыны қойып жатыр деген әңгіме айтылды. Сосын
бұл жер қоюға болмайды ғой, бұл анализ алынып, Тараздағы мамандар келіп, бұл жердің болмайтын бір қойып алып, бұл жерден отказ беріп кете берді ғой, бұл қайда қалай қойған істемеген. Тем более бұл Өзбекстанның балансындағы канал. Ертең ол жерде мен талай жұмыс істегенмін. Өзбекстанның қыртып неріне тисең, бұл сол күні су жауып тастайды. Оны өскіп, соны тыныш өмір сүріп жүрген жағдайларымыз болған уақытында. Сол себепті ол жерге қойғанда мен дұрыс емес оны қойған істемейді. Одан кейін бұл уровень подпорный канал. Ертең бұл 7 жағдайда, 8 жағдайда уровеньда болады. 250-ге шейін көтерілуге қазір көтерілмейді. Мен істеген жылдары 250-260-ға шейін атмен кісі жаңағы 98-ші бекеттің соған қарап біз қалындардың суының жағдайын білетіндік, есептейтіндік. Ол жағдайда қазір жоқ. 220-ға шығарсақ та қазір қуанамыз. 40 сантиметр төмендегі ал. Тем более бұл біздің Мақтарал ауданында орналасқан ең жоғары канал. Он тем более оның артында 2 подпор сооружениесі бар. Ол подпормен көтерген жағдайда ол сіздердің көздеріңізге көрінбейтін өте бір оны жаңағы есеппен шығаратын судың бір-біріне итеріс күштері бар, жаңағы үйкеліс күштерімен әсер етіп ол бірден жоғалатын барлығын мен айтқаным рас. Оны жасыратын түгі жоқ. Неге қойды екен болмаса, или бұл Расқадамер ме екен деп сосын жаңағы сұрастырып біле бастадым. Бұл не қойылған мерге? Расқадамер ме десем, уравномер. Сөйтіп өзімізбен бірге бұрыннан істесіп келе жатқан, жұмыс жасап келе жатқан жаңағы осы автомат жөнінен, басқа жөнінен Лялин Василий Лялин деген сөйтіп сол қойып жатыр екен. Соны сұрадым, Василий Чустановичтан білсем, айтқан сөзі уравномер деді. Уравномер ты же знаешь, десем, маған заказ берді, мен қойдым, мен тұрған не бар деді. Ал сол жерде, сол Лялиннің қасында жүрген 1-2 маманы бар жаңағы. Оны түсіндіріп айтты, мына жер болмайды деп, олар оны түсінгісі келмеді, Лялин Васяның өзі түсінді. Шаке, оказывается, мы не знали деп. Осындай бол жағдайымыз. Оның артына 2-3 түрлі жағдай жұмыс істейді ол. Насоспен тартқан кезде оның подпордың керегі жоқ, басқаның керегі жоқ, судың бәрін скоростьпен сору болады. Подпор қосқан кезде ол тем более артқа теуіп жүріп суды қоршай алмайды. Өзінің бар жоғы 20-30% суын алып жатқан канал ол. Ол бір емес бірнеше жыл болып кетті олар. Осы судың жоқтығы, аздығы тек қана ол Өзбекстаннан келген суда емес. Осы таулы аймақтарда өзімізде мына жерде 3 жылдан бері көзге көрініп жатыр. Бұрын көрінбей, сезілмейтін жағдай еді. Қазір бар жерде тезіп көрген судың басында қалай кетіп жатқан, не кетіп жатқанын түсінбей жатырмыз. 3 жылдан бері бір дегеннен күрт өзгеріп, таудан келген су азайды. Ол жағына байланысты ол енді білмеймін, қалай болады автоматизация, қалай онда қалай жұмыс істейтін. Одан кейінгі списігі жіберілді, оны көрдік. Сондағы міндеті сендер мынаны дұрыс есептемегенсіңдер, ал ол есептегенде ол әр 2 жыл сайын өзі өтіп тұру керек. 2 жыл сайын ол астын өтіп тұру керек. Ол 6 жыл өтіп кеткен, 4 жыл өтіп кеткен документті көрсетеді. Ал екінші жетістік бекетіне барып, оны дұрыстап, оны қойып беріп, ол істейді. Ол жер істейді, временно істейді. Қысқы суда істейді жаңағы зимний парифта. Ал жаздың күні ода қойылған су. Артында не болса, ода жаңағы не болады. Ол жердегі біздің шаруамыз, басқамыз түсініп жатқан ешқайсысы жоқ. Бұл не нәрсе деп қайта бізге жазады, бізге звондайды, мына нәрсе ертең негізіп. Ал қасында 1901 деген жанама канал тағы бар. Оған мен білгелі, мен 2008-де Мақтарал ауданынан кеттім, 2008-де су шықпайтын каналға мен қазір апарып қойып қойған таңғаладым. Бұл су шықпайды, оның несін өзгертіп, кейін ол жерде жаңағы пувырызы проектісі жүріп, соның жоғарыдан насоспен сол 19-нөл суғарады каналдарын бәрін жоғарыдан тасайтын қып, біз оны басқасы шешіп тастағанбыз. Оның басын еші қойған орып түсінбеймін.